Әр суреткердің елге белгілі өмірінде өзін ерекше толқытатын бір сәттер, жағдайлар, оқиғалар болады. Өткен өмірге көз жіберіп, сағымдай бұлдырап жатқан жылдарға ойлы көзбен қарап отырсам қазір, қандай-қандай қиқаяларды бастан кешкенбіз. Соның бірі, дәл бір сол кезде мен 25-26-дағы кезім екен, 1963 жылдың алтын күзі, қазан айының 10-шы жұлдызы. Сол кезде мен Қазақ теледидарының жастар редакциясында редакторлық қызметті атқарып жүрген. Жұмыс істей бастағаныма мұнда бір жылдай болған. Сол жаңағы айтқан күнімде таңертең жұмысқа барардан алдында шай ішіп отырғанда радиодан, Москвадан соңғы хабар берілді. Киргизский известный писатель Чингиз Айтматов стал лауреатом Ленинской премии деді. Міне осы сөзді естігенде енді жүректің ерекше бір толқығаны, бұған сенесің бе, сенбейсің бе? Мынау айтылып отырған жаңалық қандай жаңалық бұл? Ол кезде мындай атақ алу деген ол бір қол жетпейтін арман, үлкен тарихи оқиға сияқты ерекше әсер ететін бізге. Сосын тағы да жаңағы қазақша хабарда осы хабар айтылды. Бұл Қазақ радиосында. Енді жұмысқа келдім. Сағат таңертеңгі 10 шамасы келсем, радио, теледидар дүрлігіп жатыр. Бүкіл біздің жаңағы қызметкерлер бірін-бірі құттықтайды, бірін-бірі құшақтайды. Керемет бір лепті, лепірген әдемі көңілді бір үлкен, бір мәз-майрам болған топ ғажап. Сосын сезе қойдым мен. Сосын Шыңғыс Айтматов ат аталады. Кабинетте отырған кезде бас редактор Жаппар Өмірбеков жинап жатыр бәріміз деді. Жиналдық. Бас режиссер Сапарғали Шарипов, біздің өзіміздің редакциядағы режиссер Әсмен Дүйімбаев, тағы да басқа режиссерлар, редакторлар барлығы жинала қалды. Сосын қазір кенжекен қазір келеді деді. Сүйсік тауда демалып жатқан сол радио телевидение мемлекеттік комитетінің төрағасы, председателі Кенжеболат Шалабаев демалып жатқан жерінде арнайы жұмысқа келіп, ал енді үлкен жаңағы жиын өткіземіз деп бәрін жинап, хабарлап, ақыры сол жиын басталды. Сол жиында айтты, біздің ұлы Мұқаңның өсиеті бойынша Шыңғысымыз үлкен бізді мәз-мейрам етіп, бүкіл қырғыз ғана емес, қазақ ғана емес, бүкіл біздің өз елімізді туысқан республикаларды шаттыққа бөліп, совет әдебиетінің мерейін көтеріп атыр деді. Сондықтан деді, Шыңғыстың бәйгіден келуі бұл біздің ұлы Мұқаңның еңбегі, Мұқаңның өсиеті. Мұхтар Әуезов өзді дүниеден өтердің алдында өзінің Москвадағы атақты рухани достары, серіктерінің барлығына айтып, бірінші бәйге қосқанда Шыңғыс Айтматов ала алмады. Мен енді екінші бәйгеге қосам. Мұны қырғыздар кемеге бәйге дейді. Осы бәйге қоссам, ең алдымен қырғыз жұрты пендешілік жасап, жаңағы біздің Шыңғыс Айтматов қырғызша жазбайды, орысша жазады, жазған кейіпкерлерінің бәрі жаңағы шатақ әйелдер, жәмиләсі бар, басқасы бар, осындай еркін кетіп қалған
осындай кейіпкерлер деген сөзді айтпайтын болып, жаңағы біреу құйысқаннан тартып, біреу шылбырынан тартып, біреу сол жалына жармасып, пендешілік жасамасын деп, мен сендерге, москвалық достарым, ерекше шын арыммен үлкен кәдімгі азаматтық парызымды орындайтын тілекпен сендерге айтып отырмын, дейді. Міне бүгін 10 қазан, ертең 11-ші, бүгін Бішкекке келеді, ол кезде Фрунзеге келеді, ертеңде сендер ешқайда бұрылтпай Алматы алып келесіндер. Қырғыздан бұрын, Шыңғыс Айтматовты біздің мұқауының өсиеті бойынша біз ардақтауымыз керек. Намысын біз бірінші көтеруіміз керек. Деп сондай тапсырма берді. Сол кезде бәрімізді жаңағы бас редактор, режиссерлер жаңағы бәрімізге ерекше бір жаңағы өздерінің олар да тапсырмасын беріп, мен сондай бір қарбалас сәт болды да, бұл қуанышты сәт болды. Енді соған жүрек ерекше толқыды. Қалай өтет бұл? Қалай Шыңғысты көретін болдық қой деген қуанышты сезім болды сондай ерекше. Сосын маған бетіме қарап тұрды Сапарғали Шәріп бас режиссеріміз. Сендер ертең киімдеріңді дұрыстаңдар. Мынау беттеріңді дұрыстаңдар. Жүздеріңнің барлығы тегіс шаршаулы болмасын. Тікелей эфирге шығамыз, деді. Түсті шай ішіп отырғанда Жәмила повесін айтыптың. Оқып жүрген кезімет. Сол оны орысша оқып жүрген. Соны қайтадан қарап отырдым. Сосын енді тамақты шадапалай ішіп отырмын, қарап отырмын. Бір уақытта августың ошол түні, қырғызшасы, орысшасы сол августовский ночь дейді. Осындай бір керемет август айының түнгі көрінісі, ано Маймақ деген станцияға астық тапсырған Жәмила, Данияр екеуі, Жәмиланың қасында туған қайынысы Сейіт бар, кішкентай бала. Үшеуі екі арбамен келе жатады, қайтып қырманға, ауылға. Сонда жайнаған жұлдыз, айдың толқып бір жақсылап бір көтеріліп, жан-жаққа бір ерекше сәуле беріп тұрған дүниені ерекше бір балбыратып тұрған сәтін суреттеу сондай. Қазақшасынан көрі, орысшасы сондай керемет. Мен енді лирик адаммын, және сөздің несін әлгі үндесуін, сөйлемнің тіркесінің қалай бірімен үйлесуін барлығына зер салып отырам. Қарасам сондай керемет, романтикалық бір керемет, романтикалық сәт. Үн жоқ, түн жоқ, арбамен келе жатыр, бірінші арбада Данияр, екінші арбада Жәмила мен Сейіт, енді Жәмиланы өлтіріп баратыр. Жәмила Даниярға ынтық, Данияр Жәмилаға ынтық. Не істеу керек енді? Бұны барлығына куәгер жаңағы бала, Сейіт. Сейіт өзінің, Жәмила өзінің жеңгесі жағында, тіпті Даниярды жақсы көреді. Екеуіне ерекше ықылас, жан тәнімен берілген екеуінің жаңағы көзқарасы, бір-біріне осындай тұңғиық бір сырларын сезінуі, бұны ғажап, мана кімнің кейіпкердің, Сейіттің несі. Сондай сәтте жаңағы Данияр үндемейді, ой үстінде. Жәмила біреудің әйелі, Жәмиланың күйеуі соғыста соғысып жүр. Жәмила арбадан түсе қалады да, жұлынып, осылай толқып келіп, Даниярдың арбасының жаңағы несіне қолын былай салады. Жаяу жүріп келе жатады. Данияр былай не қылып, бір қолымен жаңа
мына қамшыны бишікті былай көтерген сияқты болып келіп тикпетет қолы Жәмиланың. Мені осы бір сәт, осы кезде Данияр әндетіп қоя берді дейді. Ол әні қырғыздың Алатауы сияқты. Биіктеп, бірте-бірте биіктеп, биіктеп, биіктеп кетіп баратыр дейді. Ал бір уақытта енді бірде ол қазақтың кенен даласы, кен даласы сияқты болып, жайылып, шығыр жоқ, шексіздікке ағылды дейді. Содан бір уақытта әлгі ән көтеріліп, Жәмиләға деген бір ынтық сөздер кәдімгі шыққандай болып, сол осы бір ән, осы бір сәт, осы жолғы сапар Данияр мен Жәмиләнің бүлді, енді ешқандай толқусыз бір-бірінеге деген ынтығының әптен бекем болған сәтін көрсетті дейді. Міне осыны оқып отырғанда ай жарық тып тыныш атырап, жүректер тағы да қауышты, жанарың жұлдыздай жарқырап, толқытты сабырды тауысты. Бар әнім сен Жәмиля, дәрменім сен Жәмиля, асыл затым, перизатым, жан рахатым деп ән бірден осылай кетіп бір жатыр. Қасымда отырған жолдасым теш шайынды іштеп қайта-қайта мен түртіктеп отырған қарасам, оның да көз тұңғиықтанып, осы әнді тыңдап, тыңдағанды бір түрлі түсі көзі көріп кеткен, бір сондай бір баған бір түрлі боп көрінді. Сосын бұл не деп айтуға көзі көріп отыр. Мен бірденен пианино тұрған ойнағым жоқ. Жаңағыдай айтқан кезде Даниярдың әнінде. Сосын үн жоқтың жоқ кейіндім де, тиш аң-таң боп жаңағы бір түрлі олда толқып, қобалжып ба, әлде сәл күлімсіреді ма, біз сондай бір нәрсе болды. Сосын мен шықтым да жүре бердім. Жәу жұмысқа келдім, жарты сағат жүріп. Келіп, кабинетімізде бір ескі қара пианино бар еді. Соны кеп ойнап отыр едім жаңағы. Біздің жаңағы редакцияның адамдар кіріп келді, режиссерлар, редакторлар бар. Апырая, әне жерде есіктің алдында тыңдап тұрдық коридорда. Мынау бір не нәрсе мынау? Деген сияқты сөз айтты. Сосын мен бұл Даниярдың әнін дедім. Апырая, ойпырмай мынау Данияр ма? Сол кезде жаңағы Саттар Сейітқазин деген ақын, аңқылдаған аңғал, аңқау, ақ көңіл, сол Саттар айтты, мен мына Жаппар екеуміз Москвада Өмірбекті айтып отыр бас редактор. Шыңғыс Айтматовпен әдебиет институтында бірге оқыдық қой. Ертең Шыңғыс келеді, осы әнді айтқызу керек. Мен қазір оған айтам деп жүгіріп кетіп қалды. Бірақ та бәрі жиналды. Бас режиссер жиналды, сәр. Тыңдадым әнді менен. Жаңағы бір шумақ өлеңмен айттым. Екінші шумақ, үшінші шумақ керек, ол жоқ. Бірақ та мен оны жаза алмаймын, уақытым жетпейді, мен ойлануым керек дедім. Сол кезде Саттар айтты, мен жазып беремін деп сөйледі. Ақырында Саттар жазды. Бірденен барлығы әнге бірденен берілді да, сол Даниярдың әні сол күні ертеңгі 12 күнгі жаңағы тікелей эфирге шығатын болды.
шығатын болды. Саттар тез кәдімгі, әйтеуір ифалақтап осылай тез-тез, мен едім елімді сағынған деп не қылды. Жарайды, көне бердім оның бәріне. Жарайды, өтсін бір жолы. Енді ертең бәрі біткеннен кейін, күндердің күнінде, егер саттар менің айтқан немді түсінбесе, мына мен кітаптың үш жерінен жаңағы Августтың түні бар емес пе? Сол Августтың түнін осы сәтте ұстағанымды айтам, осы эпизодқа тура осылай етіп шығару керек деп түсіндірем. Оған түсінбесе, оған ыңғайға келмесе, уақыт көрсетеді. Тексті өлеңді мен өзім жазуым керек деген ойға келдім. Сөйтіп Қазанның 12-ші жұлдызында біздің Алматының бүкіл мынау Тахауи ақтанып, бір топ жазушылар, ішінде Шота Уәлиханов бар, көп енді, ылғи ағай мен сығайлар жиналды. Пресс-конференция болды. 11 күні жаңа Кенжебұрат Шалабаевтың тапсырмасы сондай өте дәл орындалды, мені таныстырды. Ертең жағдай осылай өтеді конференция. Сонда мынау біздің жас композитор Илья Жақановтың Дәниярдың әні орындалады деді. Тікелей эфирге шығатын күні сағат 11-12-нің кезі атақты композитор Брусиловский сол кісіні көріп қалып фойеде Шалабаев. О, Евгений Григорьевич деп айналып, толғанып, бізде екі сірені қазір құтсабет бір соған қатысыңыз. Бір керемет сюрпризіміз бар айтыматып ба. Бүгін қазір шығамыз эфирге. Ана кісі сол Ришат Абдуллиндей атақты әншіге бір әнін жаздырып, студияны шығып білетір екен. Сол құтсабет, көркемдік сәбет қойынды. Сол Даниярды Мәдеш Ниязбеков деген тенор консерваторияның жасы бұлай біразға келген кісі, бірақ вокалдық неде бөлімде оқып жүрген кез. Тенор, керемет тамаша тенор. Соны Семен Коган, пианист, сол сүйемелдеп көркемдік сәбетке салды. Сол жерде жаңағы ән қабылданды. Әргім-әргім пікірлері айтты. Сосын ең соңында Брусиловскийға сөз келгенде айтты. Да, да. Это что? Романс, что ли? Романс? Деп ойланып отырды. Нет. Пожалуй, это ария деді. Сол кезде қатысып отырған жұрттар қол соғып жүрді. Даниярдың әні қабылданды. Кейін енді сол күні керемет орындалды. Шыңғысқа жаңағы нотаны тапсырдық, қол қойып бердім. Арада біраз уақыт өткенде бір күндері Қырғыз радиосын тыңдап отсам, Салмарбек Шерәлиев деген бір кең тынысты қою баритон даусы сондай зор қуатты Даниярдың әнін айтып жатыр. Оны алып кеткен Брусиловскийдің класын бітірген менің досым Алтынбек Жәнібеков деген қырғыз композитор. Қырғыз радиосының музыка редакциясының бас редакторы болып қызмет ететін. Сол Алтынбек Салмарбек Шәриәлиевке орындатып, Шыңғыстың өзін арнайы радиоға шақырып, тыңдатып, мақұлдатып, соған Шыңғыс әптен қатты ерекше риза болыпты. Сөйтіп Қырғызда жаңағы Даниярдың обоны деп айтыла бастады. Кейін арада біраз уақыт өткенде, біраз екі жыл өткенде ма, Даниярдың әнін естідім. Ташкентте Навайи атындағы өзбек опера театрының әншісі тенор сол орындап жүр деп. Сөйтсе сол Даниярдың аяғы әннің нотасын, мен берген нотаны. Шыңғыс Өзбекстанға барғанда осы мойныма қарыз болмасын. Осындай бір Даниярдың әні деп мен
жер-жерге таратам деп едім авторына. Сіздерге де керек болып қалар деп өзбектің несіне театрын тапсырып кетіппіз. Енді бір күндері Даниярдың әні «Аңсаған менің әнімсің» деген жаңағы Жәмилә повесі бойынша жасалған спектакль біздің драм театрдың. Соған кім музыка жазған ғой, Тілендиев. Даниярдың бірінші әні, Даниярдың екінші әні деген. Ол солай жүріп жатқанда, қырғыздар сол спектакльді қырғызша аударып, соны өздері қойған кезде, оны спектакльді Даниярдың ариясы деп орындатады екен. Сөйтіп Даниярдың әні екі халықтың арасында өзгеше бір дәнекер сияқты, сосын қырғыз бен қазақтың жаңағы үндесуі, бауырластығы, туыстығы деген сөздер осы әндерге байланысты айтып жатты. Тіпті сонау арғы замандағы Мұхтар Әуезовтің, Сәбит Мұқановтардың, Әлкей Марғұландардың қырғыздың асылдарымен байланысы, жазушыларымен, ғалымдармен байланысы айтылғанда да осы Шыңғыс Айтматов пен менің екеумізге ортақ Даниярдың әні де сөзге тиек көп жатты. Алпыс жылы Жәмиләнің әнін жаздым. Жәмиләнің әнін жазып, бұл нағыз бір опералық спектакльдің ариясы сияқты шықты. Өйткені жаңағы Брусиловскийдің «Это же, пожалуй, ария» деген сөзі менің мен жерімде ерекше бір әлгі сезім орнатты. Жәмилә кітаптың соңында Даниярмен қол ұстасып кетеді ғой. Міне Жәмиләнің қоштасу әні. Бұны жазған кезде маған ерекше әсер еткен тағы бір не болды жағдай. Ол мынау Генрих Ипсеннің «Пир Гюнт» деген спектакліне музыка жазған Эдвард Гриктің музыкасы. Соның ішінде Сальвейктің әні деген ән бар. Бұл ән деген еді махаббаттың әні. Бұл деген адамның жан жүрегін тербейтін, ерекше бір, кез келген халыққа ерекше ұнайтын, адамды керемет толқытатын сондай шығарма. Соны есімнен шығармай, Жәмиләнің ән жазғанда Сәлбейікті әндей болса екен деген сияқты сезімде отырдым. Міне оны сол 64 жылы күзде Шыңғыс Айтматовқа арнайы барып, өз аузыммен айтып бердім. Енді мен
Жәмиләні орысша оқыған осы дағдымды енді арғарай жалғастыра бердім. Осы үлкен кәдімгі жүрек тебіренісімен сезініп оқыған шығармам «Тафалек моей красной касынке» дейді. «Қызыл орамалды шырайлы мен» деген повесті айтмаппын. Мен осы повесті оқып жүрген кезде осы Шыңғыстың жазушылық стиліне берілгенім сондай. Мен тұңғыш повесім жаздым «Қайта оралған ән» деген. Бейшен деген соқыр қырғыздың музыканты, Айнагүл деген қызға, дәрігер қызға ғашық. Екеуінің арасында махаббат хикаясы, сәтсіздік, одан кейін бірін-бірі ұмыт алмауы. Айнагүлдің неше түрлі бір тағдырын тәлкегіне түсіп кеткен сәті. Одан Бейшен тартқан музыканы, Бейшен сүйген музыка, жаңағы Агинскийдің полонезі, Бейшен баянист, сол тыңдаған кезде ерекше бұзылып Айнагүлдің Бейшенді ұмыта алмауы, ақыр аяғында жаңағы бір ғажайып адаммен тұрмыс құрып, Асқар сияқты керемет дәрігермен, оның баласын Маратты балағып, сонда үйлесіп, өмір бақытты өмір кешіп атқанда, анау бұрынғы ғашығына қарай аңсар ауып кететін сәті Айнагүлдің. Сол эпилогты жазу сәтінде Ыстықкөл, Қырғыздың Ыстықкөлінің күзгі көрінісі, күзгі дауылын көргім келді. Эпилогты жазалмай қойдым. Сосын мен сол Ыстықкөлге келдім. Менің жолдасым Тейштің туған ағасы Қарпулла Алтай Ыстықкөлдің жағасында Ырбачи деген қалада қалалық прокурор. Соғысын үйіне келдім, үш күндей болдым. Үйімен іргелес бір қырғыздың, ақсақалдың үйі тұрды. Әлгі ақсақал қорбиып, осындай момақан, беті сондай не домалақ, өзі тыншықтай адам отырып, бір қиялға батып, басын изеп отырады достым. Әлгі ақсақалға келіп, сәлем беріп қарасам, қырғыздың ұлы манашшысы Саяқбай. Манастың бізге жеткен классикалық екінші нұсқасы Сағынбайдың варианты, Саяқбайдың варианты. Мұхтар Әуезов екі ұлы манашында жырлатып, рақаттанып, осы екеуінің де құдіретіне бас иген адам. Енді соны Шыңғыс Айтматов жалғастырып жүрген. Сол кезде сұрасам, жаңағы ағамыздан сұрасам, прокурор адам ойынды. Бұл Саяқбай ақсақал қалай бүйтіп қалған, неге бұлай жабырқау, не мынау үйінің тұрмысы онша емес қой деп сұрасам. Бұл кісі бір баласының бір шатақ мінезімен сол істеп қалып баласы. Осындай жағдайға душар болды. Қайғылы. Біз көмектесіп тұрамыз. Анау мынауына, барлығына. Енді менің табысым бар ғой, осы кісіге беріп тұрам деп сөйледі. Сол Саяқбайды көрдім. Сосын сол екі-үш күннен кейін қайтқан сәтімде Қырғызда бір не болады, жел болады, ұлан дейді, ұлан деп аталады. Осы солтүстіктен, солтүстік жағынан шығып алады да, көлді былай қарай не қылады, қуалайды. Дауыл, бауырсақтай тастарды аспан қатады. Ұлан деген жел қатты дауыл. Мен сол сәтте сол бір москвичке мініп қайттым. Рабашияның шетіне былай келе бергенде тоқтаттым мен шынымды. Тоқташ қарайым мына неге. Тоқтады. Көл, ыстық көл тасталған боп, аспан қатып атыр. Құдай сақтасын. Үлкен дауыл, шторм. Көл бүлініп атыр. Жаңағы арыстандай ақырып құлап атыр толқындар. Астан кестен. Сосын ойланып тұрып қарасам, жаңағы соның алдында көрген бір көрініс есіме түсті. Көлді жағалап жүрген кезде төңкеріліп атқан қайықты көрдім.
Қайыққа біраз құйрық басып отырдым. Сосын қайық бір түрлі маған жабырғау сәтте өмірдің бір несінен шық болған сияқты, айдыннан шық болған, ешкімге керегі жоқ қайық сияқты қайық. Солай көзіме көрінді де. Жаңағы Тополек мой красный касынкедегі Әселдің жары, Ильястың Әселден айырылған күйзелісті жалғыздық сәті тура жалғызға жатқан қайықтай боп көрінді маған. Елеусіз, ескерусіз, ешкімге керегі жоқ Ильяс. Үлбіреп, он екіде бір күн ашылмаған, үлбіреп тұрған Әселден айырылық болды. Әселін аңсайды, бірақ өзі сондай қызғаншақ, мінезі өзін-өзін сындыра алмайды, иілік алмайды Әселге. Сөйтетті күйзелет. Екі ортада диспетчер болып істейтін Қадиша деген келіншекпен байланысы. Қадиша оның басын қатырады әптен. Олай неғылып аялап, былай неғылып аялап. Міне. Міне осындай жағдай есіме түсті де сол машинені бұрып жолға түсіп кетіп бара жатқанда сөздің қысқасы сол Алатаудың енді жолдары иірелең деген жыландай иірелең деп жатыр. Сол біраз жүріп келіп Фрунзеге жаңағы Алтынбек Жәнібеков деген компания досым үйіне тоқтап сол үйге қонды. Ол композитор Брусиловскийден оқыған сондай қазақтың халық музыкасын сал серілер біздің композитордың бүкіл дүниесін жатпа ойнайтын пианист тамаша. Сосын екеміз сол бір ғажайып сәтті бастан кешіп отырғанда мен жолда келе жатқан самалы жұпар жазғы бір кеште деген әнімді әндете бастадым. Абдан жақсы, ошыл, ошыл, ошыл обан, әсел ғой бұл, әсел. Давай, Илюша, сейчас напишем на ноты деді. Сол жаңағы сөйірді не қылдық. Әнді олай неғылдық, бұлай неғылдық, сосын мен айттым, әзір нотаға түсірмейміз. Бұны әлі қайыр мәселі, әлі кішкене беку керек деп. Міне Әсел, Әсел осылай басталды да, ертеңінде біздің Қордай асуы бар ғой. Фрунзеге көтерілетін, Фрунзеден бері қарай түсетін, сол жерге келген кезде машина өрліп баратқанда тулайды жүрек толқындай шалып, аңсайды жүрек өзіге тартып, сағынтқан әнім, әселім жаным, сағынтқан әнім, әселім жаным. Қайырма осылай туды. Енді үйге келгенде, осы Әсел деген әнмен есікті аштым. Бұл 1965 жылдың сары күз. Енді Әсел осылай шыққаннан кейін жаңағы кітап керемет қайта-қайта оқыта береді. Әр бетін қайта-қайта ашам. Енді бір арада 7-8 күн өткеннен кейін тағы да жаңағы Әселдің күйеуі Ильястың енді әптен енді сергелденге түсіп жүрген кезі Қадиша мен екеуінің арасындағы ойда жоқта тұтана қалған бір сезім Қадиша ананың әптен басын айналдырып қатыруы, басын қатыруы, анау бала сияқты илана қалуы. Міне, осы бір Қадишаның жарқылдаған осылай мың құбылған сәті, қанша дегенмен ол да өзінің махаббатының баянды болғанын тілейді ғой. Қадиша, солай не қылдым да, сосын.
Толқын ойнап күлдің беті желдетті, көктем келді нөсерлетті, селдетті деп жаңағы «Асылым» деген әнді. Ал осыны «Асылым» деген әнді шығарған кезде ана жаңағы Данияр деген балам туды, жаңағы Даниярдың әнінен кейін. Сол 5-6 айлығында далада сол коляскасын отырғызып, күн шуақта тербетіп жүріп, осы әнді шығарған. Сосын үйге алып келіп, шешіндіріп, балжұңқасын шешіп, бала сондай сүйкімді бала, қоянның көжегіндей. Сол баланың башпайымен клавиштерді басып отырып, жаңағы әнді әттен бекіттім. Сонда Шыңғыс Айтматтың екінші кітабы бойынша «Әсел мен асылым» деген ән осылай туды.